кеш жарық, құрметті көрермендер, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы, алдымен аңдатпа. Донор бол, өзгеге өмір сила. Бүгін, яғни 14-ші маусым, дүниежүзілік донорлар күні. Жаз жайнатып, күн күлдіріп, бейл Алакөл ауданында 10 000-нан аса бала жазғы демалыспен қамтылады. Желкенді қайықтар жарысы, Қапшаға 2016 халықаралық регатасы басталды. Елімізде несиелеу үрдісі жеңілдетілуде. Бұл кәсіпкерлікті дамытудың тиімді тетігі дейді. Бүгін үкіметтік селекторлық кеңес өткізген премьер-министр Кәрім Мәсімов. Жаңа несиелеу үрдісі шартты деген атау алды. Шағын және орта бизнеске арналған. Мемлекет 200 миллиард теңге бөліп отыр. Қомақты сома отандық бизнестің қарқын алуына серпін беруі тиіс. Бәйтерек холдингі басқарма төрағасының орынбасары Ләззат Ибрагимованың айтуынша, мемлекет бұл сала өркендеуіне бұрында айтарлықтай қаржылық қолдау көрсетіп келген. Мәселен, елімізде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы қолға алынғалы 7,5 000 жоба жүзеге асыпты. Ел өңірлерінде үйлестіру кеңестері жұмыс істейді. Олар даму қорымен бірлесе ұтымды жобаларды іріктейді. Селекторлық кеңесте сондай-ақ кәсіпкерлікке қатысты сан түйткілді жайттер де сараланды. Белгілі болғандай, сауалнама жүргізілген кәсіпкерлердің 85% құзырлы органдар тарапынан болатын орынды орынсыз тексерулерден запы болған. Қолданыстағы заңдар да кәсіпкерлік ілгерілеуіне тиімсіз олқы тұстары бар. Кеңесте сондай-ақ елде жүріп жатқан легализация үрдісі барысы да талқыланды. Кең ауқымды акция аяқталуына жарты жылдай уақыт қалды. Әйтсе де науқанды бәсең жүргізіп жатқан облыстар бар. Жалпы компания басталғалы республикада 1,8 триллион теңгенің мүлкі заңдастырылған. Столов. Вместе с тем, как я уже отмечал, планировал совещание, хотел бы второе. 2017 жылдан бастап Қазақстанда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізіледі. Тың бастама медициналық қызметтің сапасы мен қолжетімділігін арттырмақ. Бұл жөнінде Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Асхан Байдуалиев хабарлады. Оның айтуынша, елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу мемлекеттің жұмыс берушілердің және азаматтардың денсаулығы үшін ортақ жауапкершілігін қамтамасыз етуге бағытталған. Сонымен қатар ол медициналық қызметтердің сапасы мен қолжетімділігін арттырады. 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап мемлекет жұмыс берушілер өзін-өзі жұмыспен қамтыған азаматтар әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна төлеуді бастайды. Азаматтар төлейтін жарнаның мөлшерлемесі орташа айлық еңбекақының 7% құрайды. Ал сақтандыру қорындағы жиналған қаражат халықтың тегін медициналық көмек алу үшін жұмсалады. Яғни бұрын мемлекет есебінен жүзеге асырылған тегін медициналық қызмет түрлері аталған сақтандыру жүйесі арқылы орындалмақ. Алайда кейбір медициналық қызмет түрлері бұрынғыдай мемлекет есебінен жүзеге асады. Азаматтардың 15 санаты әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна төлеуден босатылады. Оның 12-сі халықтың әлеуметтік тұрғыдан осал тобы. Сонымен бірге әскери қызметкерлер, арнайы мемлекеттік және құқық қорғау органдарының қызметкерлері. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында көрсетілетін медициналық көмектің көлемі сақтандыру қорына төленетін жарна көлеміне тәуелді емес. Ең бастысы, жарна уақытылы әрі үнемі төленіп тұруы тиіс. Жалғастырамыз. Қостанайда асыл тұқымды жылқылар сатылымға шығарылды. Оңтүстік Қазақстан облысы Біріккен Араб Әмірліктеріне қой экспорттауды бастады. Ал Петропавлда иттердің халықаралық көрмесі өтті. Осы және өзге жаңалықтар келесі бейне топтамада. Петропавл халықаралық әуежайы уақытша ұшақ қабылдауды тоқтатты. Бұл күнде мұнда ұшып-қону алаңы ұлғайтылып жатыр. Алаң 300 метрге ұзартылып, 60 метрге кеңейтілмек. Жоспарлы жөндеу жұмыстары аяқталғаннан кейін Петропавлдан Қазақстанның барлық қалалары мен ТМД және Европа елдеріне ұшақ ұшатын болады. Қостанай облысының Каменск-Оральск ауылының шаруалары жылқының құшым деп аталатын тұқымын сатылымға шығара бастады. Асыл тұқымды жануар жылдам салмақ жинап, суыққа төзімділігімен ерекшеленеді. Бұл күнде оның қымызына да сұраныс жоғары. Шаруа қожалық күніне шамамен 130 литр сүтті шағын цехқа жеткізеді. Ал жұмысшылар экологиялық таза өнімді заманауи технологиялармен 48 сағатта дайындап, облыстың сауда орындарына шығарады. Сонымен қатар емдік сусын туберкулезге қарсы сауықтыру орындарындағы науқастарға да жеткізіледі.
Атыраудағы тауарлы балық фермасына осыдан 2 жыл бұрын Ресей мен Польшадан сібір бекресі мен сүйріктің шабақтары алып келінген болатын. Бұл күнде соның бекре тұқымдасы өсіп, өнім бере бастады. Сәйкесінше балық фермасы бекренің еті мен қара уылдырғын өндіруді қолға алды. Бұйыл олар 100 тонна балық еті мен 4 тонна қара уылдырық дайындауды жоспарлап отыр. Петропавлда халықаралық есіл жұлдыздар атты иттердің көрмесі өтті. Оған Астана, Көкшетау, Қостанай, Қарағанды, Петропавл және Ресейдің Түмен, Омбы, Красноярск қалаларынан 130-дан астам төбет қатысты. Көрме қорытындысы бойынша үздік үй жануарлары арнайы марапаттарға ие болды. Сарқандықтар ара шаруашылығысын бір жолға қоймақ. Мақсаты омарташылықты дамытып, бал өнімділігі мен сапасын арттыру. Осы ретте семинар кеңес өткен болатын, онда ара өсірушілер саладағы түйткілді мәселелер талқылады. Толықтырып, тілші тарқатады. Сарқандықтар ара шаруашылығын дамытуда сен қозғалуынан үмітті. Өздері де қарап жатқан жоқ, селекциялық жұмыстарды қолға алыпты. Ара аналығын қолдан ұрықтандыру тәсілін көрсетіп отырған мына азамат Владимир Питенко. Ара өсіргімен айналысқанына 30 жыл, 60-қа келсе де Рязанға барып, омарташылық академиясынан оқып қайтыпты. Асыл тұқымды ара аналықтарын көбейтпекші. Үйренем, игерем дегендерге көмектесуге әзір. Мы занимаемся селекционной работой, скажем, мы... Селекциялық жұмысты қолға алғаныма 5-6 жыл. Ара екеш арада да асыл тұқымдылар болады. Мәселен, сізге 25 келі беретін ара тиімді ме, әлде 50 келі беретіні тиімді ме? Әрине, өнімділігі жоғарса. Қазір арада да мал шаруашылығында секілді арамзалар көп. Жасанды ұрықтандыру, соның алдын алады. Өкінішке орай, қазір көп омарташылар қолында бар араларын сиырдай сауып қонып отыр. Одан оның тұқымы тозады. Питенко ара шаруашылығын дамытудың басты тетігі жаңашылдықта дейді. Европаны кезіп жүріп, араны ұрықтайтын, ұрпағын сұрыптайтын зертхана сатып алды. Қазір тіпті қажет бөлшектерін шетелден сатып әкеліп, заманауи полиэстироль ұйшықтар құрайтын цехті ашып алыпты. Ағаш ұяшықтарға қарағанда әмбебап әрі жеңіл көрінеді. Бал сығатын, қыздырып сұйылтатын қондырғылары және бар. Балы 9-10 айға дейін тұнбайды, қатып тағы тұрмайды. Қалдықсыз технология. Омарташылар қызыға танысты. Көкейге түйді әрісті. Сарқанда ара ұстайтын 33 шаруа қожалығы бар. Басым бөлігі бұрынғы әдіспен өнім өндіретіндер. Жаңа бағытта дамығылары барақ, бірақ дәл оларға үкіметтен әзірге еш көмек жоқ. Үкіметтің беті бізге қараған сияқты, бірақ енді жағдай былай, енді мысалы племенной хозяйство ашу керек дейді. Оған бәрінің әркімнің жаңадан ашқан омарташтан жағдай кемейді. Басқа енді ол жаңадан енді келсе, субсидия беретін болса, жаңадан шыққандарға берсе, сол дұрыс болар еді. Жаңадан үй ашығып жатыр, үй алыңдар деп жатыр. Оның бәрі ақша. Жаңағыдай не деп жатыр, тоқ дейдер шығып жатыр. Оның бәрі де ақша, сол үкімет субсидия беріп көмектессе, онда бәрін алар едік, бәрі болар еді бізде. Елімізде 2010 жылы ара өсірушілер одағы құрылған. Үкімет омарташылықты жергілікті бюджеттен субсидиялау жолдарында қарастырып қойған. Тек шарты жағдайы шатқаяқтап кеткен сала еңбеккерлеріне тиімсіздеу. Жәрдемпұл жоқ дегенде 100 ара үясы бар ірілі омартай иелеріне ғана беріледі. Біздің өңірде мәселен бұл талапқа тек Питенко шаруа қожалығы ғана толық сәйкес. Үкімет жағынан көмекке қазір қаржы бөлінген. Бірақ ауыл шаруашылықтарынан ешқандай өтінім жоқ, өйткені олар қойылған талаптардың ешқайсына сай келмейді. Ол үшін талап бойынша шаруашылықта кем дегенде 100 ара үйесі болу керек, және олар ғылыми ұйымдармен жаңағы селекциялық асылдан жұмыстарын жүргізу үшін келісімшартқа отыру керек. Осы талаптар орындалмайынша біз субсидия төлей алмаймыз. Саладағылар салын суға кетергісі жоқ. Бас қосып бұл жолы Сарқан аудандық омарташылар қоғамын құрды. Бірігіп жағдайларын жақсартпақшы. Мүдделерін қорғауды кәнігі омарташы Рифхат Салиховқа сеніп тапсырды. Ұсақ және орта омарташылықты субсидиялау туралы өтініштерінде жоғары жаққа жеткізуді соған аманаттамақ. Омарташылар қоғамын құрып, бірлесіп тірлік ету қажеттігі туралы идея пісіп жетілгелі қашан. Тек ұйымдастырушы болмады. Міне, әкімдік ұйытқы болып қоғамды да құрдық. Маған сенім танытып, жаңа құрылымды басқару жүктелді. Әрине, өзім омарташымын. Сала проблемалары мағанда ортақ. Ара шаруашылығын дамытуға бар күш жігерімді жұмсаймын. Ресейде, Германияда болып қайтқан. Жөн жосығын білем. Біздің Сарқан жері шұрайлы. Біздің Сарқан жері шұрайлы ғой. Шындаса, жылына бал өнімділігін 200 тоннаға жеткізуге болады.
Қазақстан жерінің үштен бірі шүйгінде шұрайлы. Жылына жоқ дегенде 60-90 мың тонна бал жинауға мүмкіндік бар. Ал бүгінге еліміздегі негізгі үш өңірден жиналатыны 8 мың тоннадан ғана асады. Бірі Алматы облысы. Өткен жылы өндірілгені 200 тонна ғана. Гүлжанат Бақылжанова, Тимур Байбосынов, Жетсу телеарнасы. Ал енді кезек экономика жаңалықтарында онымен әріптесім Тоғжан Жалғасбекқызы таныстырады. Тоғжан, экономика саласында қандай өзгерістер бар? Рахмет, Жадыра. Қазақстанда тіркелген автокөліктер саны 4,1% кеміді. Ал оңтүстік Қазақстан облысы еліміздің өңірлері арасынан бірінші болып, Біріккен Араб Әмірлігіне ет экспорттауды бастады. Осы және өзге де экономика жаңалықтары сәлден соң. Назарбаев Қазақстан бюджетіндегі жетіспеушілікті қаржыландыру туралы құжатты ратификациялады. Бұған дейін айтылғанда еліміз дүниежүзілік қайта құру және даму банкінен 20 жылға 1 миллиард ақш долларын қарыз алмақ. Бұл қаражат 2016 жылғы бюджет жетіспеушілігін реттеуге, елдің экономикалық әлеуетін көтеруге жұмсалады деп хабарлады Ақорда кезет. Қарызды өтеу бюджет қаржысы есебінен жүзеге асады және онымен қаржы министрлігі айналысады. Қазақстанда тіркелген автокөліктер саны 4,1% кеміді. 2016 жылғы қаңтар сәуір айларында Қазақстан Республикасында 221736 жеңіл автомобиль тіркелген. Немесе өткен жылғы тиісті кезеңмен салыстырғанда 4,1% кем. Бұл туралы статистика комитеті хабарлады. Қазақстан Республикасында 2016 жылғы 1 мамырдағы жағдай бойынша жеңіл көліктердің барлық саны 5897 бірлікті құрады. Соның ішінде тіркеуден шығарылған 2041, ал тіркелгендері 3856 бірлік. Оңтүстік Қазақстан облысы еліміздің өңірлері арасынан бірінші болып, Біріккен Араб Әмірлігіне ет экспорттауды бастады. Таяуда Шымкент халықаралық әуежайынан 1000 бас ұсақ мал Фуджейра қаласына жеткізілді. Облыстық ауыл шаруашылық басқармасының қолдауымен ұйымдастырылған жұмыстардың экспорттаушысы Қайбата компаниясы. Айта кетерлігі, Біріккен Араб Әмірлігіне ет экспорттауға қатысты келіссөздер 5 айдан аса уақыт жүргізілген. Келісімшарт аясында осы жылдың тамыз айына дейін жергілікті кәсіпкерлер Біріккен Араб Әмірлігіне 60 мың бас уақ мал жеткізетін болады. Сонымен қатар осы бағыттағы келесөздер Сауда Арабиясы, Иран және Ирақ мемлекеттерімен жүргізілуде. Жыл соңына дейін 1,5 мың тонна етті экспортқа жөнелту жоспарланған. Астанада жарма мен көкөніс қымбаттады, ал шай мен қант бағасы арзандаған. Мамыр айында елордадағы инфляция деңгейі 0,8% құрады. Азық-түлік тауарларының бағасы 1,1%, азық-түлік емес тауарлар бағасы 1,4%-ға өскен. Статистика комитеті осылай мәлімдеді. 2016 жылғы мамыр айында жарма бағасы 2,9%, темекі өнімдері 2,1%, консервіленген сүт 1,9%, ал тоқаш және оннан дайындалған өнімдер 1,4%-ға көтерілген. Бұдан бөлек арпа жармасы 8,9%, сұлы жармасы 6,1%, ал тары 2%-ға өскен. Көкөністен пияз, сәбіз, қызылша мен картоп қымбаттаған. Бүгінгі валюта бағамымен таныс болыңыздар. Доллардың сатып алу бағасы 330 теңге 13 тиын, ал сату бағасы 332 теңге 87 тиын. Еуроның сатып алу бағасы 372 теңге 59 тиын, ал сату бағасы 376 теңге 33 тиын. Рубльдің сатып алу бағасы кешегіден қатты өзгерген жоқ, 5 теңге 9 тиын, ал сату бағасы 5 теңге 20 тиын. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай болды. Амандықта қауышайық. Жадыра, кезек өзіңізде. Рахмет, Тоғжан. Ал біз әрі қарай жалғастырамыз. Франциядағы полицияға шабуылды ел үкіметі лаңкестік әрекет деп мәлімдеді. Ал дәл осы оқиғаны ұйымдастырған Ирак және Левант ұйымының 500-ден аса мүшесі Әл-Фалуджа шаһарында қолға түсті. Жаһандағы күннің басты жаңалықтарына тілшіміз шолу жасайды. Ресейден қауіптенген Балтық өңірі әуе шабуылына қарсы қорғанысын күшейтпек. Бұл туралы Литва қорғаныс министрі Юозас Алекас мәлімдеді. Сонымен қатар НАТО-ның қорғаныс министрлері Балтық елдерімен Польшаға 4000 сарбазын орналастырмақ. Олар ақш пен Германия, Ұлыбритания мен Канада қарулы күштеріне тиесілі мамандар. Әр ел 1000 жауынгерден жіберуді көздеп отыр. Бейбіт тұрғын кейпіне еніп, қаладан қашпақ болған содырлар құрықталды. Әл-Фалуджа шаһарында Ирак және Левант ұйымының 546 мүшесі ұсталды. Айтып өтсек, Ирак әскері қаланы лаңкестерден азат ету үшін
Өткен айдан бері арнай операция жүргізіп жатыр. Ел билігі бейбіт тұрғындар зардап шекпесін деп, оларды көшіруді қолға алған. Содырлар осы мүмкіндікті пайдаланбақ болған. Дәл осы Ирак және Левант ұйымы Париж маңында полиция командиріне жасалған шабуылды өз мойындарын алды. Бұл туралы экстремистік ұйымның сайтында жарияланды. Оқиғада ер адам полицияны пышақтап, оның жұбайы мен ұлын кепілдікке алған. Әйел мерт болып, 3 жастағы бала тірі қалды. Елдің ішкі істер министрі Бернар Казнев, президент Франсуа Олландтың басшылығымен өткен шұғыл отырыстан соң шабуылды лаңкестік әрекет деп мәлімдеді. Жапония халқын апта ыстық әбігерге салды. Елде бір аптада 800-ден астам адам ауруханаға түскен. Көбі жасы егде тартқандар. Тіпті өткен айда бір тұрғын шыжыған ыстыққа шыдамай жан тапсырды. Қазір Жапонияның орталық аймағында сынап бағанасы 30 градустан жоғары көтерілген. Ал елдің оңтүстік және орталық бөлігінде жауын шашын басталып, аптапқа ылғал қосылып жағдай ушыға түсті. Былтыр күншығыс елінде күннің суынан 100-ден астам адам қайтыс болған. Тоғжан Жалғасбек қызы, Жетісу телеарнасы. Сақтанғанды сақтайды, жолда абай болыңыздар, жол патруль полициясы қызметкерлері ескертеді. Талдықорған қаласында жыл басынан 25 жаяу жүргіншіні көлік қағып, үшеуі мерт болған. Мамандар адам санасына беймәлім жағдайлар бойынша салыстырмалы түрде ең апатты күн сәрсенбі, ең апатты сағат кешкі 19:00 мен 20:00 аралығы көрінеді. Бұл туралы маусымның 9 мен 14 аралығында облыс орталығында жаяу жүргінші жедел іс-шарасын өткізіп жатқан жол патрульдің полиция қызметкерлері хабарлады. Олар күнделікті көлікпен жаяу жүргіншілер көп жүретін қала көшелері мен үлкен қиылыстарда кезекшілік етуде. Айтуларынша жүргіншілер жолақтары бола тұра көшені көрінген жерінен қиып өтетіндер әлі де көп. Оларға жол полицейлері 5 айлық көрсеткіш есебінде айыппұл салып жатыр. Ал бұл аз сома емес. Қалтаңыздағы 10,000 теңгеден қағыласыз. Жүйткіген көліктер зулаған жолдан аман өтсеңіз әрине. Талдықорған қаласы бойынша жыл басынан бері 17 іс-шара өтілді. Жол қозғалысы бойынша бәрде. Соның ішінде мына жаяу жүргіншіге тиісті 4 іс-шара өтілді. 4 іс-шара өтілді. Оның ішінде Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексі бойынша 615-ші бабы бойынша 237 әкімшілік хаттама толтырылды. Мына жаяу жүргіншілерге тиісті. Ал жаяу жүргіншілерді тиісті жерден өткізбеу жүрген жүргіншілерге жылдың басынан бері 34 әкімшілік хаттама өткізілді. Осы мүмкіншілікті пайдаланып отырып, Талдықорған қаласының тұрғындарына мына жол қозғалысын қатаң сақтауға шақырамын. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін Талдықорғандағы тұрғын үйлердің бірінде өрт шықты. Бұл жыл басынан бергі 517-ші оқиға. Өрт салдарынан 13 адам қаза болса, 26 адам жарақат алған. Мамандардың айтуынша, тілсіз жаудың басты себебі тұрғындардың қарапайым өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамауы. Облыс орталығының Фрунзе көшесіндегі өрт туралы хабар өрттен құтқару қызметіне түскі бірлер шамасында түскен. Күннің ыстық болуына байланысты өрттің ауқымы да үлкен болады деген болжаммен бұл мекен жайға бірден 4 өрт сөндіру көлігі аттандырылған. Олар жарты сағаттың ішінде қызыл жалында ауыздықтады. Әзірге өрт себептері анықталып жатыр. Мамандар болжамынша от электр желісіндегі қысқа тұйықталудан соғуы мүмкін. В результате пожара госпитализированы. Өрт салдарынан күйік шалған үйелері бірден ауруханаға жеткізілді. Алайда ер адам қайтыс болып кетті. Жалпы жыл басынан бері облыс аумағында болған өрт салдарынан 50 миллион теңге зиян келген. Бірінші маусымнан бастап өңірімізде өрттің алдын алу айлығы жүріп жатыр. Сондықтан өрт мәселесіне барынша мұқият болыңыздар. Демалыста отты өшіріп жүріңіздер. Үйде электр желісіне артық салмақ салмаған абзал. Үйден шығарда электроқондырғылардың барлығы сөндірілгеніне көз жеткізіңіз. Өртке байланысты тағы бір ақпар. Кеше Талғар қаласында автокөлік өрті тіркелді. Анықталғандай көлік ішінде 3 жасар 2 бала болған. Мамандар бүлдіршіндердің өртеніп кеткенін айтады. Қазір оқиға бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алдын ала болжам бойынша өрт көліктің электр жүйесіндегі ақаудан шығуы мүмкін. Балалар Volkswagen Golf автокөлігінің ішінде жанып кеткен. Автокөліктің жану себебі әлі белгісіз. Талғар ауданы ішкі істер басқармасының қызметкерлерімен тиісті тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қажетті сараптамалар тағайындалды.
Бүгін Еңбекші Қазақ ауданының халқы белгілі археолог Бекмұхамбет Нұрмұхамбетұлын ақтық сапарға шығарып салып. 81 жасқа қараған шағында өмірден озған ақсақалдың саналық ғұмырында қатысқан экспедициялары аз болмаған. Алғаш рет көне тарихтың көзіне тәуелсіз елдің символын айналған сақ дәуірінің ханзадасын қара жерден аршып алғанда осы Бекен ақсақал еді. Ес қорқ мұражайындағы мұна жұмыс бөлмесіне Бекен ата көз жұмар күні де келіп көп отырып қайтыпты. Шашылып жатқан парақшалар ақсақалдың аман болса, әлі талай жұмыс тындыратынын аңғартып тұрғандай. Нұр дидарлы жылы жүзді қарияның жақындарымен қоса әріптестерімен шәкірттеріне де бұл қаза ауыр тиген. Біз қашанда ол кісіні мақтан тұтамыз дейді жақындары. Менің ағам Бекмұхамбет кім еді? Найман Матай тумасы Талдықорған түлігі. Тұла бойы толып тұрған сіреді, ақыл ойы жазылмаған жүреді. Алдына кім келсін, бала келсін, үлкен келсін, кім келсе де соныменен бүкіл дүние жүзімен, әлеммен сөйлесіп атқан сияқты кеңінен сөйлесетін. Негізгі еңбегі мынау Қазақстанның тәуелсіздігінің символы болған алтын адамды табуға Алла Тағала осы біздің Бекен ағамызға мұрсат берді, яғни таңдап алдыма деп ойлаймыз. Сондықтан да біз бәріміз өте қайғырамыз. Бүгін аспанымыздан тауымыз құлағандай, тауымыз шағылғандай болып отырмыз. Біздің бірақ жалғыз емеспіз, бүкіл Қазақта солай деп ойлаймыз. Ауылдастары алтын адам атап кеткен Бекен ақсақал 1935 жылы Алматы облысы Ақсу ауданы Еңбек ауылында дүниеге келген. Бар саналық ғұмырын археологиялық зерттеу жұмыстарына арнаған. Өмірі өнегеге толы қарияның 1969 жылы көрнекті ғалым Кемел Ақышевпен бірге тапқан алтын адамы қазақ елін бүкіл әлемге әйгіледі. Мұндай тың жәдігер қазақты сақ дәуіріне дейін тікелей байланыстырып, ұлт тарихының кедергісіз терең бойлай түсуіне жол ашты. Сөйтіп Бекен елінің елеулісіне айнала білді дейді қаралы жиынға қатысқандар. Бізді ешкім еш уақытта танымаған, Қазақстан қазақ дегенді ешкім білмеген, осы алтын киімді адамды дүниеге келтіргеннен кейін Бекен марқым менен Кемал марқым бізді танытты дүниежүзіне. Ашқан жаңалығы мынау алтын адам. Бұл өмірі Қазақстан тарихының бетінен өшпейді. Өшпес артына сондай із қалдырып кетті. Айтамыз, жатқан жерің торқа болсын, иманың жолдасы болсын Бекен жаным. Есік мемлекеттік қорық мұражайына тұлғаның сүйегімен қоштасып жақындарына көңіл айта келгендердің қарасы қалың болды. Сөйтіп әйгілі археологты ел жұрты үлкен қимастықпен ақтық сапарға шығарып салды. Ал оның жарқын бейнесі ұрпақ жадында мәңгі сақталмақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Степан Мерешко, Жетісу телеарнасы, Еңбекші Қазақ ауданынан. Бүгін 14 маусым дүниежүзілік донор күні. 2005 жылдан бері дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының шешімімен аталып өтеді. Бұл күні австриялық дәрігер Карл Ландшейнердің құрметіне белгіленген. Осы күні донорларды ынталандыру мақсатында іс-шаралар өткізіледі. Талдықорғандағы қан орталығы да тұрақты донорларына сый-сияпат жасап, жалпы жұртшылықты адам жанына жәрдемші болуға шақырды. Талдықорған қаласы бойынша 35 тұрақты донор бар. Бірі Биғат Мұқаев. Жылына 4-5 рет ұдайы қан тапсырып тұрады. Айтуынша тұрақты донордың қан айналымы мен иммундық жүйесі жақсарып қана қоймай, жүрек тамыр ауруларының алдын алады. Ең бастысы, донор өзге жанның өмірін сақтап қалады. Мұны дәрігерлер де растайды. Биғат Мұқаевтың қан тапсырып келе жатқанына 30 жылға жуықтаған. Атаулы күнге орай ол құрметті донор төсбелгісімен марапатталды. Жылына 5-6 рет өткіземін. Әр екі ай сайын, үш ай сайын өксірілер өзер тексереді, жүрге тексеріледі, бәрі қаралады. Енді бұл мақсат не үшін енді? Бір жағынан қалу үшін, бір жағынан адамның өз денсаулығына да пайдасы бар, шипасы бар. Дәрігерлердің айтуынша қанға деген сұраныс көбейіп келеді. Оған медициналық мекемелер санының артуы себеп. Сонымен қатар күрделі деген оталар өзімізде жасалады. Адамнан бір ретте 450 грамм қан алынады. Оның орны бірнеше күн ішінде қалпына келеді. Бұдан адам ағзасына ешқандай зиян келмейді. Алматы облыстық қан орталығы жылына 9000 литр қан дайындайды. 12000 адам қан өткізеді.
Алматы облысы бойынша медициналық мекемелерде 35 мыңдай қан құйу өткізіледі. 8 мың, 10 мыңдай адамның өмірі құтқарылады. Осы мен айтатын донорларға көп рахмет. Осы донор, дүниежүзілік донор күні донорларға үлкен алғыс айтамыз. Қан орталығы донорлар қатарының көбеюін көздейді. Мамандары қан тапсырушылар арасында жастардың өте аз екендігіне алаңдайды. Жастарға донорсыға қатысу керек, қан тапсыру керек. Шетелде ол азаматтар, менің борышым деп есептейді қан тапсыруды. И біздің жастар да солай ойлау керек. Естеріңізге сала кетелік, қан тапсыру ақылы және ақысыз түрде жүргізіледі. Десе де белгіленген ережелерге сай тегін өткізем дегендердің өзіне 0,125 айлық есептік көрсеткіш. Ал ақылы тапсырғандарға 4 және 8 айлық есептік көрсеткіш бойынша қаражат төленеді. Қарлығаш Қайыпбекова, Жасұлан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Барлық бала жазда демалыспен қамтылуы керек. Биыл Алакөл ауданы бойынша 7 мыңдай оқушы лагерлерде тынығатын болады. Ал 4 мыңға жуық өрен еңбек жасақтарының құрамына алынып отыр. Жалпы өңірде мектепішілік лагерлер жұмысын 1-ші маусымнан бастап кетті. Қала сыртындағылары болса 1-ші шілдеден балаларды қабылдауға кіріседі. Толықтырып тілшіміз тарқатады. Алакөл ауданында мектепшілік лагер жұмысын алғашқы боп бастағандардың бірі Шарал қазақ гимназиясы. Мұнда қазір 20 бала тынығуда. Жартысы әлеуметтік аз қамтылған және көп балалы жанұялардан шыққан. Олардың жазғы демалыспен қамтылуына жалпыға бірдей білім беру қоры қаржы бөліп отыр. Негізі демалатын 100 оқушы. Бізде аз қамтамасыз етілген табысы аз отбасы, көп балалы отбасылардан жалпы 32 бала қамтылып отыр. Ата-аналар оқушыларды, балаларды алаңсыз тастап кетуіне болады. Сағат 9-дан кешкі сағат 5-ке дейін балаларда әртүрлі іс-шаралар өткізіледі. Үш тұғырлы тіл саясатына байланысты ағылшын тілі клубы өткізіледі, интернет клубы өткізіледі. Сонымен қатар мұнда балалар үшін психологиялық тренингтер мен түрлі байқаулар өткізіледі. Әрі қорық мұражайларға экскурсиялар да ұйымдастырылады. 10 күндік жоспар негізінде оқушылардың жан-жақты тынығуына бар жағдай жасалған, балалар жағы дән риза. Бұл жерде өте қызықты. Ойындар ойнаймыз, таңғы жаттығу жасаймыз. Асханаға барып дәмді тамақтар жейміз. Түрлі тайыстарға қатысамыз. Кеше жігіт сұлтаны болды. Информатика кабинетінен кіргенде компьютермен жұмыс жасаймыз. Ағылшын тілін үйренеміз. Жалпы Алакөл ауданы бойынша 45 мектеп бар. Оқу жылын 1 мен 10-шы сынып аралығындағы 10 мыңнан аса бала тәмамдап отыр. Олардың жазғы демалыспен қамтылу үшін білім бөлімі нақты жоспар дайындаған. Бүгінгі күні 43 мектеп жанындағы мектеп лагерлері өз жұмыстарын бастады. 1-ші маусымда балалар күніне орай олардың салтанатты ашылулары болды. Сонымен қатар қала сыртындағы Шағала сауықтыру лагерінің ашылуы 1-ші шілдеге жоспарланып отыр. Онда жалпы 90 бала әлеуметтік жағдай төмен көп балалы аз қамтылған отбасынан қамтылады және 40 оқушы кәсіподағы ұйымы есебінен және демеушілер есебінен оқушылар қамтылады деп жоспарланып отыр. Ауданда мектепшілік лагерлерден бөлек жаз бойы тілдік лагерлер жұмыс істейтін болады. Мұнымен қоса жоғары сынып оқушылары арасында еңбек бригадалары құрылмақ. Думан Алтынбекұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Қапшағай көлінде Қапшағай 2016 халықаралық желкенді регатасы басталды. Алматы облысы әкімінің кубогы үшін жалауын көтерген шараға Ресей мен Қазақстаннан 30-ға жуық команда қатысуда. Бұл бәсеке туризмнің дамуына қосар үлесі зор. Сонымен қатар халықаралық дода су бассейнінің экологиялық тепе-теңдігін сақтауға да ықпалын тигізеді. Желкенді регата жарысының тарихы 1661 жылдан басталады. Ашық су айдындағы бәсеке сол жылы Ұлыбритания жерінде өткен. Халықаралық желкенді спорт одағы деген бар. 1907 жылы құрылған. Оған 115-ке жуық мемлекет мүше. Қазақстанда бұл спорт түріне айрықша назар аударылып келеді. Себебі бізде өзен, көл, тіпті теңізде бар. Мәселен, Қапшағай, Айдынды көлде кезекті жарыс шалауы текке желбіреген жоқ.
В прошлом году мы провели первый раз наш комитет. Өткен жыл Алматы облысы әкімінің кубогіне арналған дода Балқаш көлінде өтті. Балқаш көлі болса бүкіл әлемге танымал. Жетісу жерінде мұнан өзге Алакөл, Қапшағайда жарыс өткізуге дап дайыналан. Әсіресе Қапшағай, 9 жолдың торабын дұрналасқан. Бұл жолғы регатаны ұйымдастыру арқылы Қапшағайдың атақ таңқын тағы бір мәрте асыруды көздедік. Сайыс талабы бойынша спортшылар ескекті қайықтар және катамарандармен жарысты. Бір-бірінің бақытында бөгет болмас үшін белгілі бір көлемде арақашықтық сақтап жүрді. Мұнда желдің бақытын бағдарлап команданы жеңіске жетелейтін экипаж капитандары. Олардың арасында мұхитқа шығып әлем кезгендер де бар. Катамаранға мініп, толқындарды бағындырғаныма 6 жыл болды. Негізімен өзен көлі жоқ, қалада туып өскем. Бірақ суға құмармын. Қапшағай көліндегі бұл жарыстың бәсін жоғары бағалаймын. Бастысы командалар өзара тәжірибе алмасып қайтамыз. Шетелдік әріптестерінің бұл пікірін отандық спортшылар да қолдайды. Екі ел спортшылары бастысы тәжірибе алмасып, спортты дамытуға үлес қоспақ. Кемедегінің жаны бір дегендей, ауызбіршілік олардың басты ұстанымы. Тағы бір қуантарлығы желкенді қайық пен су бетін бағындырғандардың ішінде қарагөз қазақтың қыздары да бар. Планирую победить. Жоспарымыз бойынша жеңіске жетуге тиіспіз. Біз командамызбен жақсы дайындалдық. Енді тек қатты жел тұрмаса ғана болды. Табиғатпен адамды жақындастыра түсетін жарысқа қатысу үлкен қуаныш. Сайысқа қатысушылар 190 шақырым жолды бағындырып өтейіз. Су үстіндегі дода 6 күнге жоспарланған. Үздіктері алда Европада өтетін дәл осындай бәсекеге жолдама алады. Мұхит Тоқтасын, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Қапшағай. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.